Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың кезекті саны 11-ші дәріс сабағы. Оның тақырыбы темір жол көлігі станцияларындағы жүктерді тасымалдаудағы диспетчерлік басқару орталығының жұмыс технологиясы. Осы тақырыпты ашып қарастыру мақсатында біз сіздермен екі бағыттағы сауалнаманы қарастырамыз. Бірінші сауалнама жүктерді тасымалдаудағы орындалатын жұмыс түрлері, екінші сауалнама тасымалдау құжаттарының өңдеу операциялары. Дәрісіміздің мақсаты көлік экспедициялық қызмет көрсету жүйелерінің диспетчерлік басқару орталықтарының жұмыс технологияларын мазмұндау. Бірінші сауалнама бойынша темір жол станциясындағы жүктерді тасымалдаудағы орындалатын жұмыс түрлері транзитті және жергілікті вагондарды өңдеу бойынша диспетчерлік басқару орталығының жұмысына негізделген. Диспетчерлік басқару жүйесі арқылы қажетті техникалық құралдар мен жабдықтарды тиімді қолдану, станциядағы вагондарды тауып маршруттық жолдарға шығару уақыттарын үнемдеу, станциялық жұмыс кестесінде белгіленген жұмыс түрлерінің өз уақытысында орындалуларын қамтамасыз ете алады. Диспетчерлік басқару жүйесін станция кезекшісі басқарады, ол ауысу жұмысының тікелей жауапкершілік тұлғасы болып табылады. Станция кезекшісі бөлімшелер жақын аралықта орналасқан пойыздық учаскелік диспетчерлермен үзіліссіз байланыста болады. Келіп түскен ақпараттық хабарламаларды орталықтан басқару құрылымдары арқылы тиісті орындарына хабарлап бақылайды. Келе жатқан пойыздар жылжымалы құрамдар бойынша ақпараттар алынғаннан соң транзиттік пойыздарды қабылдап алып жіберу реттіліктерін, құрамалы және тарату пойыздарының өңделу реттіліктерін анықтайды. Станция кезекшісі пойыздардың құрамдық жоспарларының орындалуларына қалыптастырылған пойыздар жылжымалы құрамдардың массалары мен ұзындықтарының қатаң сақталуларына, сонымен қатар техникалық контролдардың пойыздарды қалыптастыру, жүктерді қабылдап алу мен маршруттық жолдарға шығару жұмыстарына қатаң бақылау жасап отырады. Станциялық жолдардың пойыздық жылжыма құрамдарды жолға шығарудағы технологиялық процестердің нормативтерін анықтайтын маңызды станция цехтарының бірі станциялық техникалық орталық болып табылады. Ол орталықтың жұмысын тасымалдау құжаттарын өңдеу бойынша аға оператор басқарады, ол тікелей станция басшысының орынбасарына бағынады. Осы орталықтың жұмыстарының негізгі міндеттемелері мына төмендегідей: жүктерді тасымалдау құжаттарын өз уақытысында сапалы өңдеу, пойыздық жылжымалы құрамдардың сорттау мен натуральдық қағаздардың сапалы құрамдастыру, станция жолдарына вагондардың қалыптасулары бойынша келген вагондарды есепке алу, барлық келген пойыздық жылжымалы құрамдардың натуральдық қағаздағы деректерімен салыстыра отырып бақылау. Екінші сауалнама бойынша тасымалдау құжаттарын өңдеу бойынша операторы пойыздардың қалыптасулары, ұзындықтары мен салмақтарының қалыптасулары бойынша бақылау жасай отырып, станция кезекшісіне мәліметтер беріп отырады. Қажет болған жағдайда тасымалдау құжаттарын өңдеу аға операторынан мәліметтер беріп отырады. Өздеріңіз білесіздер, алдыңғы лекцияда қарастырғанымыздай, станцияға келіп кететін жылжымалы құрамдардың келуі, оларды қабылдау және оларды станция жолдарына бекіту жұмыстары жылжымалы құрамдардың пойыздардың жылжымалы құрамдарын қалыптастырушы, үйлестіруші қызметі тікелей атқаратын мәліметтер болып табылады. Тасымалдау құжаттарының өңделу жүйесінде аға операторы тасымалдау құжаттарының сақталуын қамтамасыз ете отырып, әрбір станциялы жолдар мен бекеттердегі тиістіліктерін бақылап отырады. Вагондардың құжатсыз немесе құжаттардың вагонсыз тасымалдауналары орын алған жағдайда жалпы формалы акт түзіледі, станция кезекшісіне хабарлама беріледі. Құжатталған хаттамалары ары қарай шешім қабылдаулары үшін тауарлары контораға беріледі. Әрбір аралық және тасымалдау бекеттері мен станцияларында вагондардың нөмірлері, құжаттары тексеріліп, жазылып, тіркеуге алынып отырылады. Тасымалдау құжаттарын өңдеу бойынша операторлары жүктерді тасымалдау шарттамалары бойынша вагондардың станциядан өз уақытысында жолға шығарылуына бақылау жасап отырады. Кестелік уақыттың аялдау фактілері орын алған жағдайда станция кезекшісіне хабарлап отырады. Тиісті шара қолданылмаса, станцияның басшысына мәліметтер беріледі.
құжатсыз келген вагондар болса, ГУ-23 формалы, жалпы формада актілер толтырылады. Қазақстан Республикасының Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының бекіткен формадағы үлгімен тіркеуге алынады. Техникалық конторының операторлары мына төмендегі рұқсатнамаларымен қолдана алулары қажетті. Бірінші, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы темір жол картасымен стансалардың алфавиттік тізімдерімен, олардың бірыңғай нумерациялық тізбектерімен, үшінші, жылжымалы құрамының шартты ұзындықтарымен, ыдыстардың салмақтарын анықтайтын кестелермен, келесі, түзетуге тапсырылатын жүктер номенклатураларының тізбектерімен, жүктерді түзетуге тапсырыс беру кітапшасымен, бірінші класты қауіпті жүктерді тасымалдаудағы ережелермен, пойыздық жылжымалы құрамдарының қалыптасу жоспарлары мен вагондар жұмыстары бойынша олардың тізбектік жұмыстарын есепке алу жұмыстары бойынша анықталады. Темір жол бекеттері мен станцияларында атқарылатын жұмыстардың негізгі тізбектері, сіздерге өткенде лекцияда айтқандарымыздай, станцияда орындалатын жұмыстардың бекеттері қатаң түрде нормативті техникалық жүйелер талаптары бойынша бекітілген схемалардың негізінде орындалады. Яғни станцияға, бекеттерге, жол тораптарына келіп кететін жылжымалы құрамдардың тізбектері, олардың габариттік ұзындықтары және вагондардың жалпы сандары, олардың өлшем бірліктері станция диспетчерлік басқару орталықтарына тікелей хабарлама ретінде беріліп отырылады және тиісінше жол бекеттері мен жол тораптарындағы осы жылжымалы құрамдарды қабылдап алу бойынша тиісті ұсыныстар хабарламалы ақпараттық жүйе негізінде диспетчерлік басқару орталықтары арқылы тиісті бекеттер мен тораптарға беріліп отырылады. Жалпы лекциямыз осымен аяқталды. Сіздерге қойылатын бақылау сұрақтары атап өтейін. Бірінші, диспетчерлік басқару орталықтарының жұмыс принциптері дегеніміз не? Екінші сауалнама, станциялық орындалатын жұмыс түрлерін айтып беріңіз. Үшінші сауалнама, тасымалдау жұмыстарында құжаттардың тізімін айту керек. Жалпы бүгінгі осы директор лекциямыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.